Тұрақты баспанасы жоқ жастарға 5%-бен пәтер беру керек. Бүгін мәжілісте депутат Дәулет Мұқаев осындай ұсыныс айтты. Сондай-ақ 10%-дық бастапқы жарнамен өздері тұрып жатқан баспанасын сатып алуға мүмкіндік беру мәселесін көтерді. 2019 жылдан бері инфляция деңгейі шарықтап, үй бағасы жылдан жылға өсіп жатыр. Осыдан 5 жыл бұрын республика бойынша пәтердің орташа шаршы метрі 200 мың болса, қазір 400 мың теңгеге жуықтады. Яғни 2 есе өскен, ал жалдамалы пәтерде күнелтіп жүргендер мемлекеттік бағдарламалар мен үй кезегінде тұру мүмкіндігінен айырылған. Осы олқылықты шешу үшін тіпті жалдамалы пәтерде тұру мерзімін ұзарту керектігі жайында да сөз қозғалды. Бұдан бөлек депутат жастарға жан-жақты қолдау көрсету мемлекет міндеттерінің басым бағыттарының бірі екенін айтты. Шындыққа тура қарасақ, баспанаға қаржы жинаудан қымбатшылық қыспақ қалып, күнкөріс мәселесі алдыңғы орынға шықты. Бұл бір. Екіншіден, елге жастарға арналған тиімді мемлекеттік бағдарлама жоқ. Елде тиімді бағдарламаның жоқтығынан жастар баспананы алу үшін шетел асып жұмыс істеуге мәжбүр. Келмей қалып қойып жатқаны қаншама. Бұл елімізде дарынды, талантты жастардың азаюына алып келуде.